Коронавирустың бар жоғын анықтайтын тестсіз қазақстандықтар да енді ұшаққа отырғызылмайды. Қатаң шектеу 14-ші сәуірден бастап өз күшіне енеді және ол тек халықаралық рейстерге қатысты болмақ. Былтыр қазан айында Қазақстанға келетін шетелдіктерден ПТР тесттің теріс нәтижесі бар анықтама талап етілген болатын. Енді дәл осындай құжат ел шекарасына өтетін барлық жолаушылардан да сұралмақ. Яғни шетелде жүрген ел азаматы сақтандыру полисы болмаса, өз қалтасынан ақша шығарып тест тапсыруы тиіс. Анықтама әдеттегідей 3 күнге ғана жарамды, ал егер ПТР нәтижесі оң болған жағдайда Қазақстан азаматы сол елде емделеді. Кез келген мемлекетке барар алдында сіз виза әзірлейсіз. Визаны сақтандыру полисын алмаған жағдайда сізге виза берілмейді. Сол себепті өзіңіздің визаңыз арқылы еміңізді қабылдайсыз. Бірақ кейбір мемлекетте визасызда бұл инфекциялық аурудан тегін емдейді. Бұл қаулы бойынша кез келген азамат өзінің барған жерінде ПТР-тесттан өту керек. ПТР-тесттан өтпеуге тек қана 5 жасқа дейінгі балаларға ғана рұқсат.